Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы кернеу резонансы, тоқ резонансы, айнымалы тоқ тізбегінің қуаты. Осы тақырыптарға есеп шығарамыз. Бірінші мысал, ауыспалы тоқ тізбегіндегі тізбекті түрде белсенді кедергі 3 Ом, индуктивтілік 0,1005 герц және сыйымдылық 63,5 микрофарад сериясы біріктіріледі. Тізбекке қосылған генератор ауыспалы кернеу резонанстық жиілігі 285 герц, ауыспалы кернеу 2,5 вольт шығарады. Индуктивті және сыйымдылық кедергіні, тізбектегі толық кедергіні, тізбекте өтетін токты, сыйымдылық пен индуктивтіліктегі кернеуді анықтау керек. Бірінші мысал бойынша берілгені жазылып тұр. Енді мына жерден біз табуымыз керек индуктивті кедергіні, сыйымдылық кедергіні, тізбектегі толық кедергіні, тоқ күшін, индуктивтегі кернеуді және сыйымдылықтағы кернеуді табуымыз керек. Индуктивті кедергіні табу үшін біз лекцияда формулаларын жазып кеткенбіз, яғни индуктивті кедергі деп отырғанбыз, омега көбейтілген L-ға тең деп. Омеганың өзінің формуласын орнына қоятын болсақ, 2π көбейтілген F F-ті. Онда мына осы 2π көбейтілген F көбейтілген L-ға біз орнына мәндерін қойып шығамыз. Яғни 2 көбейтілген 3,14 π-дің мәні, оған көбейтеміз F-тің мәніне және L-дің индуктивтіліктің мәнін қоямыз. Нәтижесінде 8,9 мәні шығады. Келесі сыйымдылық кедергіні табамыз. Сыйымдылық кедергінің формуласы XS тең болады 1 бөлінген омега көбейтілген С-ға. Енді осыны орнына қойып, көбейтіп бөлетін болсақ, нәтижесінде тағы 8,9 шоқтап алғанда 8,9 шығады. Енді индуктивті кедергі сыйымдылық кедергісіне, міне, индуктивті кедергі сыйымдылық кедергісіне тең. Сондықтан тізбекте кернеу резонансы туады. Енді кернеу резонансындағы тізбектің толық кедергісін табуымыз керек. Яғни Z тең болады түбірасты R квадрат қосылған X индуктивтілік кедергіні аламыз, сыйымдылық кедергінің квадрат осылардың квадратынан. Так, тең болады, орнына қоямыз. Так, 3 квадрат қосылған 8,9 алынған 8,9 квадраты тең болады. Бұлардың мәндерін квадраттап алып қосатын болсақ, бұл жерде тізбектегі толық кедергі 3 омға тең. Енді келесі тізбектегі тоқ күшін табайық. Тоқ күші, яғни I тең U бөлінген R-ға екенін білеміз, иә? Так. Мына жерден мәндерін орнына қоятын болсақ, 2,5 бөлінген 3-ке тең болады 0,183 амперге. Әрі қарай индуктивтілік кедергіні табамыз UL-ді. Бұл UL деп отырғанымыз индуктивтілік кедергі деп кернеу деп отырғанымыз, яғни тоқ күші мен индуктивтілік кедергінің көбейтіндісіне тең. Оның мәнін орнына қоятын болсақ, 0,183 көбейтілген 8,9-ға тең. Бұл дегенің 7,4 вольтқа тең. Так, енді сыйымдылық кернеуді табатын болсақ, бұл да сол тоқ күшін
индуктивтілік, сыйымдылық кедергіге көбейтеміз. 0,183-ті көбейтеміз, тағы 8,9-ға. Бұл жерде 7,4 вольт шығады. Осы мысалдардан көрініп тұрғандай, резонанстық режимде индуктивтілік пен сыйымдылық кернеуі тең, және генератордың кернеуінен асып түседі. Түсетіндігін көріп отырмыз міне. Суретте көрсетілген тармақталған тізбек келесі параметрлерге ие. Индуктивті кедергі мен сыйымдылық кедергі 10 омға тең, кедергі 40 омға тең, кернеу 120 вольтқа тең. Тармақтардағы тоқтарды және тізбектегі жалпы тоқты табыңыз. Екінші мысал бойынша индуктивтілік кедергі мен сыйымдылық кедергі 10 омға тең, кедергі 40 омға тең, кернеу 120 вольтқа тең. Табуымыз керек, яғни мына суреттен. Табуымыз керек, тізбектегі, яғни тармақтардағы тоқтарды табуымыз керек. Әр тармақтағы тоқ күшін табуымыз керек, және тізбектегі жалпы тоқты табуымыз керек. Ол үшін келесі формуланы жазамыз. Яғни, бірінші біз индуктивтілік, мына бірінші тармақтағы тоқ күшін табу аламыз. Яғни, индуктивтегі тоқ күшін табу алымыз керек. Ол үшін I тең U бөлінген X L-ға. Мұна бізде кернеу екені білеміз. Ом заңы бойынша, е? Так, мынау жаңағы индуктивтіліктегі кедергі. Орнына қоямыз, яғни 120-ны бөлеміз 10-ға. Тең болады 12 амперге. Так, енді сыйымдылықтағы тоқ күшін табатын болсақ, онда да осындай. Так, сыйымдылық кедергіні жазамыз. Так, 120-ны бұл жерде де 10-ға бөлеміз. Ол да 12 амперге тең болады. Енді үшінші тармақтағы, яғни IR-ді табамыз. Бұнда O бөлінген XR, яғни тең болады 120 бөлінген 40-ға. Бұл 3 амперге тең. Тізбектегі жалпы тоғын есептейтін болсақ, I тең IR тең болады 3 амперге. Яғни тоқтардың резонансындағы жалпы тоқ тізбегі реактивті элементтері бар тармақтардағы реактивті элементтер бар тармақтардағы тоқтан 4 есе аз болады екен. Келесі мысал, қуаттың белсенді бөлігін өлшейтін электротехникалық қондырғының толық қуаты 800 вольт көбейтілген амперге. Қуаттың белсенді бөлігін өлшейтін ваттметр оны 720 ваттқа тең екенін көрсетеді. Қуат коэффициентін анықтау қажет. Яғни үшінші мысал бойынша, қуаттың белсенді бөлігін өлшейтін электротехникалық қондырғының толық қуатын S әрпімен белгіледік, белгілейміз. Ол 800 вольт көбейтілген амперге. Қуаттың белсенді бөлігін өлшейтін ваттметр 720 ватты көрсетіп тұр. Қуат коэффициентін анықтауымыз керек. Ол үшін мына келесі формуланы жазамыз. Яғни P бөлінген S-ке тең болады косинус P-ға.
Бұдан біз орнына қоятын болсақ 720-ны бөлеміз 800-ге, тең болады 0,9-ға. Яғни бұл дегеніміз толық қуаттың 90% пайдалы жұмысқа белсенді қуат ретінде пайдаланды, ал 10% реактивті пайдасыз қуаттың болуымен негізделгендігін байқауымызға болады.